Поворот жағамыз. Жағу керек оң жақты. Вот. Оң жақ, сол жақ емес. Ой. Өзімізге айтып отырайық. Қазір не істеймін, дальнейшем? Қазір не істейміз? Қазір біз осы неден айналып өтеміз дедіңіз. Иә, бұл кольцо. Знактарға қарайық, не тұр екен бұл знак. Мына жерде қазір мен жол беруім керек. Аха. Недегі, жаңағы кольцодағыларға. Аха, дұрыс. Ақырын ақырын жүре береміз. Негізі сыртқы полоса, ол бізге Жоқ. безопасно. Аха, жүре береміз. Машина жоқ, жүре беремін делік. Енді Тура, тура жүре тура береміз. кетеміз, иә? Қазір Асқарова бұрмаймыз, тура кетеміз біз. Малый Сайын емес, осы көшемен жүре береміз. Малый Сайын емес, потом Әл Фарабиға кетіп ауысып кетеді. Жаңа айланып өткен кезде қорқам деп жатырсыз ғой. Просто қорықпау үшін мына айнаға көз жүгіртіп отыру керек. Алдымызға, алысқа қарап отыру керек. Біз Қазір тура енді тура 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 кетеміз, тура, иә? тура. Біздікі главный. Бірақ сонда да абай болайық. Мына Абай. кейбіреулер правиланы білмейді, вот мынау түсініп тоқтап жатыр. Кейбіреулер деген түсінбейді, жүре Жол береді. беріп, жол бермей өте береді. Иә. Оң жақ полосамен жүріп отырамыз. Қазір оң жақ поворот жағайық. Оң жақ полосаға ауысамыз. Аха, дұрыс. Жүре берейік. Құрметті тыңдаушылар, бұл біздің бүгінгі вождениеміз. Қазір жүріп келе жатқан жолымыз Сайын көшесі, Мұстафин көшесіне қарай бағытталып келе жатырмыз. Қазір біз деген Мұстафинда кольцоға келеміз, иә? Содан кейін оңға қарай бұрылып, парковка кіріп, парковка жасаймыз. Арт жақпен жүре берейік, жүре берейік. Мына жерде бүгін собрание болып жатыр ғой деймін, Мираста. Машина қаптап кетті ғой. Қазір мына жерде кольцодағыларға бірінші жол береміз ғой. Иә, знакқа қараймыз. Бұл жерде де не деп тұр? Уступи дорогу. Астындағы табличка көрсетіп қойған, иә, кімдікі главный. Аха, түсіндім. Так, оң жаққа поворот жағамыз, азайтамыз, пешеход байқайық. Кішкене мұқият болайық, көрдің бе? Пешеходты көрген жоқпыз. Бізде поле зрения. Бізде 140 градус болуымыз керек, көру аймағымыз. 140 деген түсінеміз ба? Тек алдыны қарамай, біз 140 градус екі жағымызды көруіміз керек. Ондай кезде біз жаңа пешеходты да байқаймыз. Осы джиптен кейін Жайлап жүре берейін кеттік. бе? Ал кеттік, кеттік. Оң жақ поворот тағы жағайық, оңға кеттік. Парковкаға кіреміз. Бұл жерге де Мирастың машиналары толып кеткен сияқты. Аха, кіре берейік. Жүреміз, жүреміз, жүреміз. Қазір біз парковка жасаймыз. Желательно екі машинаның арасына кіру керек арт жақпен. Ондай мүмкіндік Ол болса. үшін Аха, мына жерде, қазір мына жер слишком тар екен, бұл жерде сыймаймыз. Мына жерге Вот мына, кірейін, иә, осының жанына қазір Жайлап, тура. арт жақпен қоямыз. Жіберейік. Өтіп барайын, өтеймін ғой бірінші кішкене. Так, тоқтаймыз. Қазір қарайық, стоп, стоп, жоқ, өтіп кетті, қатты өтіп кетті, қатты өтіп кетті. Келесі ана ақ машинаға барайықшы. Қазір бір асықпайық, бірінші жетпей тоқтайық, мен түсіндірейін қалай парковка жасауды. Лучше екеуінің арасына қояйық. Мына екі машина тұр ғой. Ақ Сол- пен розовыйдың ба? Иә, екеуінің ортасына қояйық, так интереснее. Қазір енді жүре берейін ба жайлап Кішкене, алдыға? кішкене. Так, енді тоқтаймыз. Бірінші қарап алайық. Мына оң жақ фарын көріп тұрмыз ғой. Оның оныкін, иә? Сол жақ, то есть бер жақтағы фарын Аха, көріп көріп тұрмыз тұрмын. ғой. Енді сол фарды біз мынадан көруіміз керек. Мына треугольник окошко тұр ғой, мінекей. Мінекей, арт жақта. Сол треугольный окошкодан көру керек. Значит, тормозды жібереміз, газдың керегі жоқ. Просто жібере салып тормозды. Жібердім. Иә, енді қарап отырайық, өтіп кетпейік. Ана окошкоға қараймыз қазір. Қалай ар жақ фарын көреміз, тоқтаймыз. Көрдік па? Көрдім, көрдім. О, тоқтаймыз енді. Енді задний ход. Тормозды қаттырақ басайық, Р-ға қоямыз. Так. Р. Так, енді не істейміз? Аварийка жабу керек мына кнопканы. На месте тұрып рульді бұрамыз. Полностью мен жаққа. Мен жаққа. Қай жаққа парковка қылсам, сол жаққа. Бұрамыз, бұрамыз. До конца, тоқтағанша. Все, 1,5 оборот жасады. Енді тормоз жібереміз без газа. Просто тормоз. Жіберейік тормозды. Мына айнаға қарап отырамыз. Және көзбен былай бұрып қарасақ та болады. Жүре берейік, жүре берейік. Так, мына жақ өтті, арт жақ дөңгелегі. Енді ар Енді жайлап тоқтай ар ма? жақ, жоқ, керек жоқ. Арт ана машинаға қарайық ар жақтан. Көріп тұрмыз, иә? Көріп тұрмын ол Енді машинаны. Жібере береміз. Енді қазір біз тура параллельно, Енді? рульді тиісудің керегі жоқ. Жүре берейік, тағы параллельный болсын. Параллельно. Машина, аха. Параллельный болды ау дегенде тоқтаймыз. Енді Енді тоқтайын ба? Тормоздап тұрамыз, иә. Енді рульді Кері. Орнына қоямыз, 1,5 оборот, иә, все. Все, енді. Енді тормоз жібереміз. Айнаға қарауға болады, кішкентай айнаға, немесе ана камераға да қарасақ болады. Түсіндім. Қызыл линия бар жерге жеткенше жүре берейік. Всё? Аха. Енді тоқтаймыз, парковка қоямыз, міндетті түрде ұмытып кетпейміз баға, и ручникті тартып қаламыз. Аха, все, болды. Аварийканы өшіріп қойсақ болады. Все, болды. Ой, жақсы.